Ақтоған ауылының тұрғыны Нұрбек Құлбаев ауласында ұсақ малды селекциялаумен айналысады. Ол 7 жыл бұрын жиған ақшасына Қырғызстаннан асыл тұқымды қоз алған. Сөйтіп өсіріп баптап, бір бас түліктен 300 төлі өргізіпті. Қазір қорасында тұрған асыл тұқымды 30 қойды, 30 жылқыға пара-пар дейді. Борман деген қошқарымыз енді қатты биік болмаса да, ол экстерьерный да. Құлағы ұзын, мойны ұзын, жүні таза қылшық деген сияқты. Оны аналық бастарға қойып, оны түскен ұрғаш төлдеріне аламыздағы енді сүйекті дәуірі қошқар қоямыз, генетикті қоямыз оған. Сөйтіп селекциямыз жалғастырамыз ары қарай. Мына жағынан экстерьер келеді, мына жағынан сүйек келеді деген сияқты бір-біріне қосып. Ата кәсіпті жаңғыртқан ауыл тұрғыны қазір арашан қошқарларын көбейтіп жатыр. Аталған қой тұқымы сүйекті, бойы 1 метрден асып салмағы 200 келіге жетеді. Дегенмен Шопан ата төлін сол жағдайға жеткізу үшін біраз еңбек керек дейді шаруа. Табысынан гөрі жаңағы несі. Еңбегі көп қой бұның. Бірден ол қошқар келіп түсе қалған жоқ. 2017-тен бері жұмыс жасап жатырмыз. Үлкен еңбек тұр ол нен артында. Күні-түні бақылап отырамыз осы жерге. Қорамызға камера қойып қойғанбыз, одан да қарап отырамыз. Сыртта жүрсек те, үйде жүрсек те бақылап отырамыз. Облыста 350 мың бас асыл тұқымды қой өсіріп отырған 425 шаруашылық бар. Ал ірі қараны асылдандырумен айналысатын 71 қожалық тіркелген. Ауыл шаруашылығы басқармасының мәліметінше оларға жылда мемлекеттен қаржылай көмек беріледі. Өздері ірі қара мал отандық болатын болса 150 мың теңгеден, және де Еуропа елдеріне сатып алатын болса 300 мың теңгеден. Отандық асыл тұқым қой болатын болса оған 15 мың теңгеден субсидия қарастырылған, және де басқа мемлекеттерден сатып алатын болса 30 мың теңге мемлекет тарапынан субсидия қарастырылған. Бүгінде облыста қой саны 3,5 миллион басқа жуықтайды. Ал мал шаруашылығын қолдау үшін былтыр республикалық бюджеттен 5,3 миллиард теңге бөлінді. Сол көмек қаржыға аймақта 2600 шаруа қол жеткізді.